Хабар агенттігінің тапсырысымен халыққа тез әрі сапалы қызмет көрсетуді басты парыз санайтын мамандандырылған орталықтардың тыныс-тіршілігі туралы жаңа телехикая түсірілуде. Күз айларында көрерменге жол тартатын туындының түсірілім алаңында болып қайтқан тілшіміз Дана Бақтығали әңгімелейді. Жай ғана сені жұмыстан шығарады. Мемлекеттік қызметте істеуге өмір бойы тыйым салынады. Қылмыстық жаза қолданылып, жеке мүлкің тәркіленеді. Болды, басқа түк емес. Телехикаяның басты кейіпкерлері Арман мен Бақытбек арасындағы әңгімеден жақсылық пен жамандықтың, арамдық пен адалдықтың арасындағы тартысты аңғаруға болады. Телебаян комедия жанрында түсіріледі, дейді режиссер Қанағат Мұстафин. Сценарий халыққа қызмет көрсету орталығында жиі кездесетін қызықты оқиғаларға негізделген. Бір екі ерлі-зайыпты кісілер келіп, жаңағы неке қию туралы куәлігінің жыртылып қалғанына қайттан жаңасын алуға тапсырыс береді. Бірақ олар жаңа екеуі ұрысып, ажырасайын деп өздері жыртып тастап, сол жаңағы жағдайды өздерін балдарымыз әншейін ойнап жыртып қойды деп, соны жаңағы себеп етіп, жаңағы қайттан талап етеді. Сондай қызықты оқиғалар болған, ол өмірде болған оқиғалар. Халыққа қызмет көрсету орталықтарында жарымжан адамдар жұмыс істейтінін біз сценарийді талқылау барысында білдік. Мұның өзі өзгелерге үлгі болар жақсы бастама емес пе, дейді фильм продюсері Эрнар Құрмашев. Мұндай орталықтар шын мәнінде халық өмірін жеңілдетуге атсалысуда. Инновациялық әдістерді кеңінен қолданатын орталықтарда қызмет көрсету сапасы өте жоғары деңгейде. Бұрын бірнеше күн сандалып, әр есікті бір қағып, арып шаршап рәсімдейтін құжаттардың барлығы бір күнде дайын болады. Уақыт пен қаржыны тиімді пайдалануға тырысқан шығармашылық топ далада жоспарланған көріністерді түсіріп болып, қазір павильонға ауысты. Жұмыс қарқыны осылай жалғаса берсе, 15 сериялы телехикая қазан айының басында көрерменге жол тартады, дейді туынды авторлары. Дана Бақтығали, Мерекелі Омаров, Алматы.